Елден чыккан талант иелери һәмеше халыктың өзіне сүйкімлі болып келеді. Ал біз болсақ, сіздердің сүйкімлі перзентлеріңізді өздеріңізге көрсетуден ешқашан шаршамаймыз. Ассаламу алейкум, АТВ телеканалының әзіз ықыласпендлері, қадірлі тамашагөйлер. Эфирде танылмаған талант иесі көрсетуі. Ал бүгін де біз сіздерге өзгеше бір талант иесін таныстыру ойдамыз. Демек, бүгін біздердің студиямызда мейманда әзіргі уақытта қарақалпақ сөздерінің зерін теріп жүрген алтынын теріп жүрген әжайып шайыр достымыз Абдурахман Зергер, ямаса Абдурахман Қойлыбаев. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Көрсетуге қош келдіңіз. Рахмет. Қалай, Қалқабаттың жолы шаршатып қойған жоқ па? Жоқ, Қалқабаттың жолы мына тұрған Қалқабат жақын. Бізде бір нөкіс есебі болып кетті, сол нөкісте жұмыс істеп жүргеннен кейін енді шаршатпайды ешқашан. Егі жол үйреншікті жол. Үйреншікті жол. Тұрақты түрде қатынап тұрған. Тұрақты түрде қатынап сол істеп тұрғансың сол. Азанда келеміз, кеше қайтамыз. Аха. Екі жақлама жұмыс істеу қиыншылық тудырып отырған жоқ па сізге? Жоқ. Енді әр бір жерінің қиыншылығы болады дегенмен, егер біз ілажы болғанша соны бір күнімізді күнделік қойып алсақ, соны белгіленген тәртіпте жұмыс алып барсақ, ол ешқандай бір қиыншылық тудырмайды. Келін, енді сұрауларға өте берсек, не үшін зергер? Яғни, біз сондай инсаларды білеміз, сондай лақабыменен танылған. Ниетулла ойшыл дегенде алдын біздердің көрсетуімізде мейманда болған. Зергер деген, мысалы, ойшыл деген не үшін қойылды деп оның да сұрау бердік. Не үшін зергер деген лақап дейміз бе, не үшін қойылды? Енді бұл сұрау Hemişi berilip geledi, üşrasullarga varsa, üşrasullarda köbünün köp berilettim soru. Yende zerger sözü, men bu lakabdı koyan vaqta ustazlardan azımızga, ne deyimiz, dakkida esken biz. Yende onu anıqlığa keletin bolsaq, menin gözümün ata babalarım, ertede atadan balaga şin 20-30 jıl zergerler bolgan. Yani zergerlik buyumlarını istegen, sondan kiyin, biraq keşe Sovet awqamı dәwirine kelip, bul närseler toxtap qalgan. Сондан кейін уақыттың өтімен енді менде сондай жақсы ниет болды, мына әдебиетке келген соң басқа әрбір жаңағыдай айтқанымыздай сол социал тармақларға кіріп көрсем, жазба айтыс бар ол жерде, сол жазба айтыстарды айтысқа әтібар беріп қарасам, дерлік көпшілігі де осындай әдеби лақап бар екен. Сондан кейін менде бір жақсы ниет болды, менің ата бабаларым уақытында зергерлер болған болса, ақиқи зергер. Мен енді келешекте сол жақсы ниет, сөз зергері болсам деген жақсы ниетте сол зергер лақабын таңдадым. Бұл лақап қалай сізге әуметтілі келді ме? Әуметтілі келді деп айтсам дұрыс болады арасында да бұл жүрде жақсы. Әм әуметтілі келді, ондан сол бәрбірім өзгеріс болды. Сонда дөрі жұмыстарда кеңнен. Енді көп жерлерде сонда нелерге барып қаламыз, әттеке енді фамилиямызды көпшілік біле бермейді. Бәзі бір жағдайлар болды, Абдурахман Қойлыбаев десе ол кім еді деп сұрала берген, яғни зергер десе көбірек адамдар таниды. Қазіргі уақытта ел арасында қосықтарыңыз әсте-әсте тарқалып жатырды. Келіңіз, жаңа ненде айтып өттік, жазба айтыс. Ол оған бір тоқталып өтейік. Негізінде біраз шайырларға қамшы болған нәрсе сол айтыс болды. Жазба айтыс телеграм тармағындағы, себебі көп адамдар әттегі Ниетулла ойшыл ағамыздың өзі де қосық жазғанды мен қойып кетіп едім, сол топарға кіргеннен кейін қосық жазып басладым қайттан деп сонда пікірлерін айтып өткен. Енді маған бір қызық болып тұрған жері, біз ол жерде екеуміз достасқанбыз, екеуміз айтысқанбыз, мен жеңіліп қалғанмын, өшімді сөйрете алайын мен. Сол уақытлары расын айтқанда қосықларыңызда біраз кемшіліктер бар еді. Дұрыс. Біраз кемшіліктер бар еді. Ұйқасында, болмаса буынында, сол буыны көп, бір қатарының буыны аз. Бірақ дегенменен арадан көп уақыт өткен жоқ, жүде бір профессионал дәрежеде жазатұғын болдыңыз. Сәттегі менің өзім тән бергенмен ол жазаларыңызға. Ол өзгеріс, ол өту дәуірі сізде қалай болды? Енді арасында бұл жазып айтыстардың орны жүре үлкен, ахметті орын тұтады деймін. Себебі айтыс бұл қарақалпақ халқында бұрыннан бар нәрсе. Бұл енді өзі шайырлардың өзінде екі бөлінеді, төкпе шайырлар һәм де лирик шайырлар. Енді төкпе шайырлар енді бұлар айтыста қатынасатын, олардың айтылған сөзі, мысалы жазылған сөзі сол жерде қалады.
Ал негизи негизи лирик шайыр эмес, башка шайырлар, солар бир кошо жазса, аны айлап, жыллап редакторлап чыгармай кое берүү мүмкүн. Энди сол жазбайсызга токтолуп өтөйүк. Арасында мен мисалы мектепте өрүндө мектепте 7-8 асырдан басап кошо жазып басадым. Сол убактылар райондук газеталарда, республикалык газеталарда чыгып басады. 2013 жылы мен колледжди бүткөрген убактыларым окууга тапшырды, контракт болуп окуй алмай кеттим, окуй алмай калып, түрлү башка жумуштар менен аралашып кеттим. Аны сол убактылардан баштап мен аны айтам, 2013 жылдан баштап мен сол 2019 жылга чейин баралды улуму кошо жазбадым. Сондан кийин сиз менен дусташкан убакыт болсо, аны сол ана жазып айтыстарды көрүп, ага энди аралашып аткан убактылар эди. Энди баары бирден баягы нени калыптыруу үчүн бир канча убакыт керек болот экен баары. Сол менде бир 6-7 ай дейбиз ба, сондай арасында жана сиз айткандай бир аз кемчиликтер менен болду, бирок кийин сол лаж болганыша сизди достордон, устаздардан сол көрүп билип үйрөнүп, устаз назат үйрөн деп айтпайт дейди го, аны көрүп үйрөнүү керек. Сол кулласы сондай жазба айтсаңдар менин калемди кайтадан шуклануга дейбиз ба, болсо калемди бекемдөө усулабыма сол жазба айтыстар себеп болду. Азыркы убакта жазба айтыстардын даражасы кая бурагым? Жазба айтыстар энди карантин убагында 2020 жылы бул жазба айтыстар жүдө сол убактылары мен телеграм тармакларында ондон алдын одноклассникиде болгон даражасы жогору эди. Энди азыр төмөн деп айта албаймын, энди бирок төмөн деп айта албаймын, себеби бурун сол убактылардагы айтыскерлердин көпчүлүгү азыр төрөлүп тарамга кетип калды азыр. Энди дурус, азыр жазба айтыс болуп атыптыр. Күндөлүктө анын катнашуучулары бар. Бул жерде төмөн деп айта албаймын, бирок да менин өзүм сол жазба айтыска азыр 1 жылдан бери дурус араласканым жок, көрмөдүм. Өткөн жылы сол 2021 жылы сол катнашкан болсом, андан кийин жакындарда мен катнашпадым. Мен сонун үчүн аларга бир нерсе деп пикир айтуум мен үчүн адрес болот. Азыркы күндө тилекке каршы күндөлүктө эмне деймиз? Ар күнү баягыдай өзүм катнашып, же болбосо аларга араласып, алардын изин үзбөй окуп бара алмай атырмын, себеби жумуш бар, түрлүү машыгалар бар. Сондон кийин аларга энди конкретный пикир айтууга билмедим энди. Анда энди өзүмдүй адамдарга да пикир айтуум надарс болсо керек. Муну устаздар, жашы үлкөндөр айтса бир нерсе болор. Карагалпак айтса кай даражада дегенде, бул жерде дегенде арасында да айтыскерлердин жазуу даражасын айткан жок эдим негизи. Мазе ул жердеги белсенділік азыр сал уяңласып кеткендей. Өзүңүз айтып аткандай карантин дәвринде һәммә үйдә еді. Азыркы вакытта ул жерде белсенділік бурунгыдай эмес. Жазушы айтыскерлердин даражасына кеп жок, алар айтыскан укта арасында мен өзүм көрүп таң каламын. Алардын айтысына калай жаклардан бир гаплерди алып келип айтса, сөйтүп өзүм ойлоймун, биздерде шайыр көп экен го бул. Бул калай жарыкка чыкпай жүрүптү деп. Азыркы вакытта айтысқа деген қызығушылық қалай сізде? Ямаса олар қазіргі уақытта ондай белдесулерді, конкурсларды өткеріп отырған жоқ па? Айтыс сапарлары енді бұл айтыстар, ондай жазба айтыстар, байрақлы айтыстар дейді өткеріп жатыпты. Бірақ менің өзім уақыт болмаған соң, уақыт бәрібір өз тәсілін көрсетеді, мен айтыстарға қатынаспай жүрмін. Қызығушылық енді менде баяғыда не қып айтысқым келеді. Мен отырып бір белгіленген бір тема атрапында өзімнің сөз шеберлігімді не дейді сыннан өткергім келеді деген менен бәрібір жаңа жоғарыда айтып өткендей екі тараптан жұмыс әмде уақыттың жетіспеушілігінің себебінен енді оларға айтысқа түсе алмай жүргенім рас. Енді шайыр адамға еш келеді дейді, еш келгенде қосықты жазады ол қай жақта болса да деген сондай түсініктер бар. Уақыт мәселесіне сізден сұрайын. Жеке менің өзімде сондай мәселе болып отырды. Уақыт мәселесі жұмыс, яғни жұмыста миымыздың мәлім бір бөлігін иелейді бәрібір. Мысалы, тек жұмысқа азалы кеш барып келгенімізбенен кеште келіп болып та әттегі сол жұмысты ойлап отыратын уақытларымыз болады. Бұл жұмыс сіздің сол дүрітушілігіңізге, қалеміңізге қайғырағым тәсірін тигізіп отырды. Енді
Barbar şairlik neyse kasıbımız tıkanın. Bu yanda şairlik Allah Teala tarafından verilen bir Allah'ın şerefatı diyemiz. Yanda bu her bir adam bu yanda jums sleep sonunda konkurs gerek. Barbar kança talaplangan benim barbul kosuk cezalmaydı hiçbir adamda. Dolayısıyla o yaş geldiğin o vakte jumsa şey tercih etti asıl doğru da doğru kilede. Benim şey bu jums sasır yetmiyor gerek. Kosur yazmak sebebi yani siz o yüzden zaman onu yaxşı yüde yaxşı bilseniz gerek. Yaş giden vaxta o mail apto olsun, mail üyde olsun, mail jinalıslarda olsun. Kedigen o vaxta yazıp kalmasanız onun için kinala onu tutulasız. Sonun için onu kedigen o vaxta kağızga tüsürüp kala alganımız özümüzün en otomun tarifimiz bolsa gerek. Sebebi siz hazır meyinizge kedigen kanday da törtlükte aradan bir 10-15 minit vaxta ötün onu tutulasız. Yazalmayız, solun açın yazalmayız. Yani, sonra tema yazılmış mümkün, bırak ana ki özü tabiye kelgen halattağı kos katarlarını ıslap kala almayız. Ben solay da boyayım. Dürüst, olay da oturanız dürüst. Tünde yoş gelip, kosuk yazayın deyip uyumuz gibi uyuklap kalıp, azanda karasak bir katar da yok. Sonunda o vaxtlar bolgan. Şimdi benim özüm kosukta köp yazayım, arasında bir zaman, jumıs deken sıl tavuk men üçün, неге осыл жазбай кеттің десе баса-баса болып кеттік дейміз. Бірақ енді анық жағдай келген уақытта, еш келген уақытта арасында да ұйқыдан оянып жазған уақытларымызда болған. Енді үлкен әдебиет майданына өтсек. Ол жаққа араласуыңыз қалай болып отырды? Мысалы, қазір біздердікі бәрібір жас әулет, мысалы, жас үйретушілер клубы дейміз, болмаса жаңа Telegram тармағында айтыс топарлар дейміз. Әлбетте, олардың басым көпшілігі әуескерлер, һәм шайырлық жолына енді-енді түсіп жатқан инсандар. Жеке менің өзімнің байланысып араласатын адамдарым бәрі сондай әуескерлер, енді профессионал дәрежеге енді-енді өтіп жатқандар. Мысалы, үлкен әдебиет майданына өзіңіз араласуыңыз қалай болып отырды? Бәрібір осы қосықта жазаман деген адам ойға араласу керек. Дұрыс енді, бірақ еле, менің өзімді сол ұстаздарымызда еле, дәрежеміз еле, оларға тең емес, себебі біздердің жазып отырған қосықтарымыз бәрібір де әуескерліктен енді мен профессионал дәрежеде шайыр деп айта алмаймын өзім, себебі мен шайыр деп айтатын өзі hiçbir adam özünü şair deyip atay almaydı. Şair deyip onu kalıp, onu okurmalar aytuğu mümkün. Endi ülken edebiyatqa endi ilaj bolunca kirugü hareket etip atırmız. Endi ülken güzel yolun soqpağandamız. Endi oğan o jaqqa endi an özümdi layık deyip ayta almaymın. Bırak o jaqta ağalarımız benen, ustazlarımız ben baylanıs bar mı? O jaqta endi өзімнің ұстазым Абдықадыр ағай, оның өзі Қарлықпақстан халық шайыр Қайырлы Дәулетін Сарып, сол инсандардан көп пікірлерін алып, Бақтерген Жимұратов ұстазымыз. Сол инсандар қосықтарымызды оқып, өзінің пікірлерін айтып тұрады, солардан не дейді, қате кемшілігімізді, якобымызда не дейді, бір сөзді жақсы пайдаланған болсақ, оның мақтауларында арасында естіп тұрамыз, енді олардан ақыл кеңес сұрап, солармен байланыса болып тұрамыз. Orada da ilacı bolganca onların kubrek nerede öğrenugu hareket edemiz. Şimdi özü her bir nersenin mamanı boladı, kanigeligi boladı. Manazatı jaksı bilu kerek. Mesela deyimiz, aktör adam özünün aktörlüğüne gerek, ne adı ne gerek olsa bәрін bilu kerek. Muallim olsa muallimçilikke gerek, bәрін bilu kerek. Şimdi şair adam kosuq jazadı, jäne bir jağınan tilge de şuap keren insanlardan biri bolıp keledi. Til boyunca sawatkanlıkka kay derecede etibar berip atırsız. Yani biz kosuq jazuun jazamız, bırak degen menin anıq bul Qaraqalpaq tilinde, sap Qaraqalpaq tilinde jazılıp atırganın jeke menin özüm kattığa parkılay bermeymen. Bırak degen menin sol ilimde üyrenuimiz kerek. Ol ilimge degen talapşanlık kalay bolup atırsız de. Endi rasında da bul şairler mesela kitaplar bu her bir milletin ülken gazinesi. Til endi til tazalığına kelsek arasında da bunu bizge şikim kanday derecede bolup kelgen bolsa biz kelecek avletta sol tarihinde yetkirip berimiz mümkün. Endi tilekke karşı endi keyingi uaktlara sonday tildi buzup söylö tilge yaki bolmasa başkaça bazı bir kosuqlarda da körüp kalasan mesela başka tildin sözünü alıp paylanın. Menin özüm solga kattı
karşıman yani telimizde alerji bulganınca saf halinde, taze halinde paylanıyoruz. Sebebi bizim Karakalpak telimizin özü sözlük koruyucuda baytel. Onun meniyinde, dünya içinde indi. Bunlar dünya içinde amonimlerle işte baytel de baytaman katilis bir gün bulamaz. Sebebi onu ustazlar da aytadı. Bizde her bir sözün yanında sinonim türlerim tavladı. Onu paylanıp bölümümüz gerek. Diyabıkabımıza bazı bir eski sözlerimiz var ki, İngilizce savulet men etibar verip koraymen, mana söz bizde bar mı deyken sorularım aydıladı. Yendi bunu ne güzel izleyip kararsa, bu eski özümüzün sözleri, umutulup baratırgan. Sol men özümde ısınış yeterledim, ötünç yeterledim. Mana ki, yendi menin katarda şıkıp yatırgan jasit öğretmişler, bұрынғы kitaplarda köbrek oqsa, izlense, adibi şağırmalarda özümüzün, ne deydi, telimizdeki bar sözlerde çok köbrek yürenip solarının mänisin üstün barsa, solardı köbrek oqsa, kitapta köbrek kay derecede köbrek oqsa, adibi kitaplarda til savatkanlığı da sol derecede artıp baradı bar. Sol alerji bolganınca sol telimizin tazalığını saklap, sol özümüzün енді дұрыс базы бір сөздер бар. Аударма істелінбейді ғой. Марселин парс тілінен кіріп келген, екіміз араб тілінен кіріп келген сөздер бар. Олар бұрыннан бар сөздер, яғни олар тілімізге араласып, сол өзіміздің сөзімізге айланып кеткен. Ол сөздер дұрыс пайдалана береміз, бірақ базы бір сөздердің не дейді? Өзгеріске өзбек тілінен екі болмаса, басқа тілден аз-маз өзімізге қолайластырып қабылдап жатырмыз базы бір сөздерді. Көп жерде көреміз. Арасында енді не дейді, базы бір үлкен нелерде, мына жиналыстарда, нелерде де көреміз. Өзімізге қолайластырып алып жатырмыз. Яғни болмаса оны мен білмедім, оны алмаудың әлажын істеу керек. Яғни ол таза соның аудармасын табуымыз керек. Болмаса тазадан сөз ол енді басқа тілден тікелей ала беру, яғни болмаса тілді бұзып сөйлеу ол үлкен қате кемшілік біздерде бар. Себебі сол сөздің бізде аудармасы бар ғой. Азымыз ізденіп көрсек, ізденіп көрсек. Дұрыс енді, пойыз, самолет сөзін біз аудармаға сыйламаймыз. Бір уақытлар арасында мұны отарба деп переводтаған пойызды мәселен. Бірақ дегенменен ана өзінің сап халында, таза халында пайдаланған қолайлы болған. Енді апуай күнделікті сөздерді қабыл ете беру бұл тілдің бұзылуына себеп болады. Соның үшін әлажы болғанша, әсіресе мына кітапларда, онсын енді не болса да айтайын, қопал болса айтайын, телевидениеде арасында көремен тілді бұзып сөйлейді. Мәселен, енді мына жазушы шайырлар, журналистлер, бұлар енді мен не болмай кешірім сұраймын, енді қопал айтқан болсам, олардың тілді бұзуына ешқандай хақы жоқ. Әсіресе ол, себебі оларды әмме солардың үлгі алады. Соның үшін тілімізді таза сақлап, келешек аулатқа таза жеткереміз десек, ондай әрекетті істеуіміз керек. Сіздің айтқан жауаптардан бір екі сұрақ туылып отырды. Кеше ғана театрда істейтұғын актер ағамыз маған қоңырау етіп, кеше түнде мына бір телевидениеде мына каналды көріп отырсаң ба деді. Ау, иә, қазір мен көріп отырғаным жоқ, көретіндей имканиятым жоқ еді десем, сен мына каналдың маған басшылығының номерін алып бер, мен сонымен сөйлесейін. Ол ма сөздерді қате-қате айтып отырыпты дейді. Менімше деп айтып отырыпты. Ол менің балам, менің анам деп айтпайсың, менің анам деп айтасаң, менің балам деп айтасаң, меніңше болу керек деп сондай қателерін түзетіп отырыпты сол жерде. Одан басқа бір қанша қателері бар, маған осы жердің номерін тауып бер деген сондай ұсыныстар болып отырыпты. Әлбетте қатты болса да, қопал болса да ол нәрселерді айту керек. Өзі гәп бар, жол қағидасын бұзғанға жаза бар, тіл қағидасын бұзғанға жаза жоқ деген. Арасында да бізде қарақалпақтарда тіліміз бай, бірақ халықтың қолдануына шықпай қалған біраз сөздер. Ол мысалы, ол үшін кім айыпты, кім оған жауап беру керек, оны біз қазір айта алмаймыз да. Бірақ енді қазір қазақ халқын айтады, қазақ халқының тілі бай дейді. Не үшін? Олар әдебиеттегі сөздерді айтыс арқылы, термелер арқылы және басқа да сондай өзінің мәдени байлықлар арқылы шығарған олар.
Енді өзбек тілін бай дейді, өзбек тілі де әзіргі уақытта көз тимесін телевидение, дубляж, және де ол көпшіліктен көп зат шығады, шайырлары да бар, қанша әдеби сөздердің көпсін халықтың қолданылуына шығарған. Біздерде не үшін шайырлар жетпей атыр ма? Ямаса телевидение сәл ұяңлық қылып атырып па? Ямаса басқа да, мысалы, сіз өзіңізден де ойлайсыз, бұған кім жауап беру керек? Яғни әдебиетте сол 100 томлық мақтанып айтатын фольклорымыздағы сөздіктерді халықтың қолдануына шығару үшін кім жауап беру керек? Дұрыс айтамыз, әркім өзіне жауап береді, тілдің тазалығы үшін әрбір адам өзі жауапкер деп айтамыз. Бірақ дегенменен бұл жауапкершілікті де белгілі бір шахсылар мойнына алмаса, бір-біреуге айып төңгеп отыра алмаймыз. Енді бұл дұрыс, расында да тілдің тазалығын айтып. Меніңше, бірінші нәубетте әрбіріміз жауапкеріміз. Әрбір инсан тілдің тазалығын. Мәселен, дастурхан басында бәзі бір нелерді көресіздер. Жас, мысалы, перзентлері қандай жаңағыдай сөздерді қостырмақ ішінде қыстырып өтеді. Сол уақытта ата-ана айту керек. Мына сөзің қате болды сенің. Бізде де мынандай деп айтылады. Халықтан ешкім дана емес, халықтан асқан дана жоқ деп айтады ата-бабаларымыз. Сол нәрсені даже болғанынша үйде бірінші шаңырақ басында, дастархан басында сол нәрсені сіңдіріп бара алсақ, біз кімгедір мынау жауапкер, яғни мысалы мына адам жауап беру керек деп отырмаймыз. Мысалы мектептерде, балабақшаларда, балабақшадан бастап соның тілдің тазалығын сақтап барсақ, әлбетте болғанша және бір нәрсе не дейді, тас дәуірінде де жастардан жасы үлкендер кеуір толмаған дейді. Енді бұл қазір енді, бірақ кейінгі уақыттарда айтамыз, өзіміздің қатарлы біздің кейінгі жас әулетте кітапқа болған қызығушылық жүді төмен дәрежеде. Мен мәселен өзім Кегел районы 6-шы сынып мектепте үгіт нәрсеші болып істеймін. Енді ол жерде сондай не дейді, әр класқа барамын, енді күнделікті емес, енді арасында барамын, сөйтемін де бір жаңағы не дейді, бос уақытымды, олардың бос уақытын қолайлап отырамын, сөйлесемін. Мәселен, сіз қандай кітап оқыдыңыз ақырғы мәрте? Яғни болмаса басқа да жиналыстарға барамыз, әдеби ұшырасуға барамыз. Қандай кітап оқыдыңыз деген сұрау деп мен әлбетте беремін. Сонан кейін олардың қызығамын. Қарасаң, дерлік енді мәселен кітап оқу халаты көрмейді. Мысалы, кешегіде бір жиналыс болды. 30-лаған мектеп оқушылар тұрды, оның ішінде ең төмені мысалы 7-8 жас болса, үлкені енді 11 жасқа шейін бар. Кіріп бардым да, енді жиналыс бастана қоймай жатыр. Енді мен өзім әдетіме садық қалғанда оқушылардың арасына сіңіп кеттім де сұрадым. Қандай кітап бар, кім қандай кітап оқыды? Мәселен де. Сонда 30-лай адамның ішінен бір 4-5 бір қарындасым шықты. Кітап оқып жатырмыз, мынандай кітаптар оқымыз. Яқшы дедім. Менің кеудеме қиын ауыр батқаны сол жиналыста. Сен қай жерде екенін айтпай қояйын. Төлепберген Қайыпбергеновтің мұғалімге рахмет повесін кім оқыды дедім. Енді кім оқыды дедім, қарасам жанында сол 4-5 адам. Соның арасында бұлар қызық қалдында. Сол повестегі мұғалімнің аты Төремұрат еді иә деп сұрап берді. Не қылар екен деді. Сонда бір базы оқушылар ауа дейді, арасында сол адам еді. Сонда қарасам ең артып отырған бір қыз қолын көтерді. Сіз неге қателесіп жатырсыз? Ол қателеспен одағы мұғалім аты Меңілмұрат еді деді. Әне кітап оқыған. Сонда айланып келгенде қараса, сонда 30 адамның ішінде бір адам кітап оқыған болып тұр да сол повесті. Енді сондай нетсек, енді алжастырып сұрап сондай ішінен арасында оқыған оқымағанын сынап барамын. Енді өзім оқушылардың арасында қарасаңыз, енді 30 адамнан бір адам сол повесті оқиларды білу, бұл меніңше әмеміз қапа қалатын жағдай. Одан кейін және бір жері бар. Мәселен, мен мынандай кітап оқыдың ба деп сұрасаң, мен мынандай кітап оқыдым дейді, бір кітап оқыдым дейді, атын айтады. Авторы кім десең білмейді. Әне біздің кейінгі дәуірдегі жастарымыздың кітапқа болған ықыласы. Енді мен бәрінде де жаман деп айта алмаймын, бірақ кітапқа оқу анағұрлым дәрежеде төмендеп кетті. Және бір нәрсе, біз кітапларды не үшін оқиды білесіз, әдеби кітапларды оқушылар. Бір таңдаулар болсын, бір жарыстар болатын уақытта сол уақытта оқиды. Ақиқатында былайынша өзім мен кітапханаға барып кітап алып жатқан оқушылар дым сирек. Енді оны
бәрібір қызықтыру керек, дұрыс, түрлі таңдаулар болып отыр, сол арқалы кітаптар оқып отыр. Және бір нәрсе мен сұрар едім, ата-аналарымыздан ілтимас еткен, өтініш еткен болар едім. Бала мектеп бітіргенмен деген қолына телефон бермеудің ілажын қып көрсе қалай болар екен? Себебі, сіз қараң, бақша жасындағы балалар жылап атса, қолына телефон берсе, жылағанды қойып ішінде кіреді. Мен білмейтін базы бір программада олар түсінеді. Енді қараңда. Дұрыс, технология тарапын рауазаны батырмыз дейміз. Компьютер, телефон, интернет тармақларын біліп атырмыз да, бірақ жаңағыдай тіл тазалығын, кітап оқуды біз ұмытып баратырмыз. Бір жақтан рауазанғанмен, екінші жақтан қалып баратырмыз. Соның үшін әлажы болғанша, дұрыс, телефонменен байланысты болсын. Әрекет сезін, интернеттің өзің керекілі мағлұматын алсын. Бірақ әлажы болғанша, қане кейінде әлажы болып, әр бір адамға орташа бір айда бір кітап оқытса оқу шығады. Мен әзір өзім сол үгіт-насихатшылық боп жұмыс істеп жатқанда әзір бір әрекет баса батырмын мектебімде. Яғни, енді ол қай дәрежеде өзінің тәсірін көрсетеді, енді білмедім енді. Мен осы ноябрь айынан бастап, келесі айдан бастап, әр айда бір мәрте таңдау өткізіп бара жатқанмын. Мәселен, әзіргі осы октябрь айына сол оқушыларыма талап еттім, мұғалімге рахмет повесі бойынша мен таңдау өткіремін ендігі айда, ноябрьдің ішінде. Сол ноябрь айында, мәселен, октябрьда оқыған кітап бойынша, ноябрьде кейін құлласы әр айда бір кітаптан оқытып, мен сол оқушыларымды өзім ләж бойынша не дейді, жеңімпаздарын сыйлықтап, кітапқа оқуына сондай бір бағдар беріп көре жатқанмын. Енді мүмкін қараңдар, енді жас балалар ғой, һәммеміз жас болдық, күйеуіміз жас. Бір таңдау болса, сонда біріншілік алуға әрекет етеміз. Мүмкін бүгін бір кітап оқыр сайда, келесі айда бір кітап оқыр. Соның арасында олар кітапқа болған қызығушылығы артып барады деп ойлаймын. Мен соның нәрсені істеп көрмекшімін мектебімде. Негізінде үгіт-насихат шығып, сізді алып тұрсыз болған екен. Әмбезінің хағынан шығып жатқан екенсіз бір қатар. Кітап оқыту керек, мәжбүрлі болса да, ұрып болса да кітап оқыту керек. Себебі кітап оқыған адамның өзінің жеке пікірі болады, өзі пікірлей алатұғын болады. Бұл телефон деген рас технология, рауажланған программа, бірақ дегенменен ақылы біреуге тұтқын болатұғын болса, ондай рауажланған заманның, расын айтқанда, рауажланған адамның керексіз жоқ. Яғни, дұрыс рауажланамыз, телефонның әр жағынан ішінен былай-былай кіріп шығамыз, бірақ аңсатқана ертіп басқа жаққа бұрып кетуі мүмкін, егер ақылы жетік болмаса, ал ақылды қайдан рауажландырса болады. Қазір енді бір әр түрлі вариантлар шығып кетті, кітап, үлгілі бір видеолар шығып атырыпты, аудио кітаптар шығып атырыпты. Қай-қайсысы болса да, әйтеуір сол кітаптағы білімлер адамдардың миына бара қойса, бірақ дегенменен аудио кітап шықсын, оны видео қылып біреулер айтып берсін, дегенменен сол қолыңменен басып отырып кітап оқыған бәрбір адамның санасына басқаша тәсір етеді. Оны ешқандай технологияға алмастырып болмайды. Әбеке, негізінде тіл мәселесінде келетін болсақ айтатын сөз көп. Қазіргі бір ауруылы жерлеріміздің біреуі ол тіл мәселесі. Расын айтқанда да дұрыс, шайырлар, мұғалімлер, тіл мұғалімлері мәлім бір дәрежеде жауапкер ол тілдің рауажлануына, тілдің тазалығын сақлауға. Бірақ дегенменен бір мұғалім 30 оқушының бәрін білгіш қылып шығара алмағанындай, мәлім бір сандағы шайырлар да, жазушылар да, мұғалімлер де халықтың бір үлкен жүгін көтеріп жүруі қиын. Сол үшін әрбір инсан жаңағы айтқандай шаңырақтан бастап, бақшадан бастап, мектептен бастап үйрететін болса, әлбетте тіл тазалығы сақланып, һәм бұдан кейін рауажланып барады деген үміттеміз. Әбеке, әзір әсте көрсетуді жұмақласақ, һәм сіз өзіңіздің жазған қалеміңізден дүрген қосықларды оқып, сіздің сол қосықларыңызбенен көрсетуді жұмақласақ қалай қарайсыз? Мақұл, әлбетте енді уақыт әмемізге өзінесін күшін көрсетеді. Әлбетте енді өзімнің бір қосығымды оқып берсін. Олай болса, әзізлер, әбеге көрсету соңында ақтаспентілерге айтылатыған гәплер болса, айтуға рұқсат береміз, себебі бұндан кейін сөзге рұқсат жоқ. Рахмет. Бүкіл халқымызға, елімізге тынышлық, аманшылық тілеймін. Қар дайым, қар күніміз бір байрам болсын. Жақсы күндеріміз көп болып, сондай, не дейді, сіздердің жұмысыңызда үлкен табыс, елімізде, халқымыз арасында жүрген т
tanılmagan talantlarды жүзөгө чыгарууда эч кайра тартып эч качан шаршамаң деген. Рахмат. Алдагы убактыларда да Алла буйурса, булардан да аскан таланттар көрсөтүүбүз келет деген ойдомуз. Абеге келгениңиз үчүн рахмат. Биз энди Абдурахман менен алдындан тааныш болгондон кийин биз солай мүрөжөт этебиз. Абеге деген бизге колайрак. Абдурахман, көрсөтүүбүзгө келгениңиз үчүн сизге да көп-көп рахмат. Алдагы убактыларда эле көп тусласамыз деген ойдомуз. Телевидениеде үлкөн сахналарда несип этсе калемиңиз эч качан талмасын, калемиңиз өткөрлөнө берсин, ысыла берсин. Жаксы-жаксы дүрөтпөлөр өтүңүздү тилекелесибиз. Рахмат. Урматтуу телетамаша көйлөр, биз де сиз менен ушул жерде коштошабыз. Ал көрсөтүүбүздө Абдурахман Зергердин ажайып катарлары менен жумаклайбыз. Биз болсо ушул жерде сиз менен коштошабыз. Алдагы убактыларда АТВ телеканалында ушундай ажайып таланттар менен көрүшкөнчө, дидарлашканча, хош, сау, саламат болуңуз. Көрүнүп күлкүлү исимиз, алдайды акшамлар түсүмүз. Koruydu, koruydu pisimiz, yazılgan tek kana sağını. Söyleydi koldağı suretler, azaplap umutulmaz mevretler, davatava almaz tavupiler, hıyran dert sağınış ağıru. Japraklar üzülür birimlep, kelmesin bilse de külümlep, ruhapsız katlarga pirimdep, oralgan talabım tabını. Sezimde salkında tonlattım, özüne men talay sım kaktım, ışkımda orga tonattım, Bişara körsetir jalınu. Kalganday sanaulu demimiz asıq baramız endi biz. Kelse de sağındım degimiz demeyimiz bolar dep jalınu. Alıudaq ay yüzü sanemim gül pütsün har atkan kademin. Kelmesin özine mälelim mağan sıy bolgan son sağınu. Bolaman. Jüreberin meyli mağan tas atıp, jollarım baylaudı oylan bas katıp. Еле көп есейсіз көзге жас қатып, бейпайда сағынбан кеткен боламан. Қараңғы түн шамлар лифілдеп жанып, айнегіңе жауын тамшысы тамып. Келемен деген бір сөзге алданып, күте бермейлі кеткен боламан. Еліп кеуілді арман қамалы, кетсе алып мені тағдыр самалы. Болсам мен болайын адам жаманы, сіз күтпен мәнзілге жеткен боламан. Кеткенім жеңілу емес, жеңгенім екі тарапы бар достым теңгенім. Жалғыз бір хақиқат мен сенгенім, сіз шыққан жолдардан өткен боламын. Ұлыңмын, жаралғансаң әуелі хақ ғайыптан, басынар тарихың еділ жайықтан. Дұшпанларың ескенді қаймыққан, мәртебердес қалқым сенің ұлыңмын. Кімлер сенде өзін еркін кезбеген, күнім жоқтыр құшағыңда кезбеген. Дым қызғанаман, дым қаттыға өзгеден салынаты қам қызғаншақлау ұлыңман. Сезілерді қар қадемді ардағың болмасам да әжінияз бердағың. Әлпешлеген кейген қара қалпағын елі үшін еңіреген ұлыңман. Бар байлығым деген дұзлы шөліңді арманлаған толтырсам деп көліңді. Саратанда шешпей жекпен тоңымды қызметіңе таққа тұрар ұлыңман. Бабалардан мирас арнамыз уят, еткен оран сүй деп еліңді зият. Дәстүріңді сақлайман деп мұқият, беріп уәде әмел қылар ұлыңман. Кешті қорқпай тағдыр атқан тасынан, тассадағы дария көзде жасынан. Өткерсе де не күнлерді басынан кешеулерден қайтпас ғайбар ұлыңман. Толтырғансаң мұдам азы кемімді бұл өмірде жолдас қылып теңімді. Сенің үшін тұрып барқа жеңімді өлгенімше қызмет етер ұлыңман.